Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бүгінгі сіздердің мейрамдарыңызбен құттықтаймын. Қандай мейрам? Бүгін 1-ші желтоқсан. Бүгін айтпақшы халықаралық спид күні, білесің бе? Сонымен ба? Және бүгін 1-ші президенттің күні деп жарияланған ғой Қазақстанда. Назарбаевтікі ме? Иә, Назарбаев. Болды ғой. Біздің сүйікті президентіміз ғой. Сүйікті, ардақты, құрметті, мархабатты менің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, менің президентім. Сізді мейрамыңызбен құттықтаймын. Сізге мәңгі өмір тілеймін. Сіз посттан кеткен кезде біз осында жылап, еңіреп, көңіл күйіміз түсіп, ас тамаққа деген тәбетіміз болмап еді. Қаралы күн бізге болды. Қаралы күн болды, әрине. Сонда сіздің атыңызға деген қаланың, астананың атын Нұрсұлтан деп ауыстырды, аэропорттың атын Нұрсұлтан деп ауыстырды, көшелердің атын Нұрсұлтан деп. Рахмет. Көшелердің аты Нұрсұлтан деп ауыстырып атыр, алаңның атын Нұрсұлтан деп қойып атыр. Тағы да не ауыспап еді? Бізде мен үш бәрі ауысқан сияқты. Тек қана бірақ екі нәрсе ғана ауыспады. Ол біздің Қазақстан өзі атау ауыспады Нұрсұлтанға. Және әжетхана, дәретхана ғой. Дәретхананың аты ауыспады. Құрметті, сүйікті, ардақты, алтыннан ардақты, күмістен салмақты біздің тұңғыш елбасымыз Назарбаев мырза, бізде Америкада құрылған саяси оппозиция ұйымының атынан Free Kazakh ерін қазақтар, біз сізге кішігірім сыйлық дайындадық. Соған мән беріңіз. Менің үйімдегі әжетханамның аты енді Нұрсұлтан. Жақсы ағайын, маған Нұрсұлтанға бару керек. Ағайын, негізі жаңа көрген, жаңа дәрет қағазы көрген қоңыр нәрсе, бұл негізінде шоколад, міне, осы зат қазір, осы зат қолданады. Сен оны сәл аузына ете салды, бір бөлігін ақалған неге жарып қосын. Абзал кәдімгі шабыттаны, бірінші рет көріп тұрмын, Абзал соңында кәдімгі беріліп. Жос көне жене ма? Иә. Сол керек қой. Абзал пыстатыны. Сен Назарбаевтың чорный списігін неге десін Абзал мейі ойша? Пиздец. Номер один враг Суперхана деп кездесіп. А бля, звукует на сторонке, да? Ой, енді бізде енді экстремист деп ат жүрміз, неде хабар Қазақстанда. Халық жауыны ба? Два экстремиста из Америки, да. Не істемейміз Назекен үшін.